Музыка где? Ана бейттен өз тарихы барды. Атадан қалған аңыз бойынша әңгіме өткен ғасырларда жуан-жуандар сары өзек даласын басып алуынан басталды. Олар қолға түскен тұтқындарды адам айтқысыз азапқа салатын болған. Ең әуелі олардың шашын бір қылшық қалдырмай, тақырлап тұрып, ұстарамен қырып алады. Шашын алып, бола берген тұста, жуан-жуанның жаландаған қасапшылары таяу жетке барып түйені сойып тастайды. Түйенің терісін сыпырып жатыр, ең қалың деген төстік көн терісін бөлек-бөлектен кесіп алады. Сол көнді бөлек-бөлектен кесіп алғанын соң, әлі буы бұрқыраған қалпында жаңағы шашы алынған тұтқынның тақырбасына қаптай кигізеді. Басқа күн қаппау деген осы екен. Мұндай сұхбатқа ұшыраған менде не өліп кетеді, не бұл азапқа шыдай алмай, ақылынан адасып, өткен мүлде ұмытып, мәңгі құлға айналады. Ондағы мал, тұтқын пенде басын жерге жеткізе алмау керек. Осы бір кейіпте әлгі тұтқын жуан-жуандар аяқ қолын тырыстырып байлап, шашиғанның астына ассыз-сусыз айналаға апарып тастайды. Өйткені әлгі тұтқын жаны қысылғанда құлындай шырқырап, өлердегі даусы шығып, жуан-жуандар ауыл аймағының тынышын алады. Бұл тозақ бірнеше тәулікке созылатын болған. Тек елесінде Найман анадан кеткен Найманның бір әйелі ғана өз баласының әлдегенге халге ұшырағанына шыдамаған. Ол туралы сары өзекте сақталған аңыз да бар. Ана бейін атты зират содан алған.
Қалбырымладың есіңде ме, балам-ау? Есіңе түсірші шынатыңды. Әкеңнің атын білесің бе? Әкеңнің аты кім? Өзіңнің елің қайда? Руың кім? Тым құрыса туған жеріңді білесің бе, балам-ау? Құдай-ау, қандай күйге душар қылған сені. Жерді, суды тартып алса мейлі, байлығыңды тартып алса мейлі, тіпті мына жаныңды алса да мейлі. Адамның ақыл есінен айыруды қандай қара жүрек ойлап тапты, Құдай-ау. О, Құдай, бар екенің рас болса, мұндай сұмдықты елге қалай дарыттың? Мына жерде басқа сұмдық аз еді. Жоламан, сенің атың Жоламан, естимісің? Әкеңнің аты Дөненбай. Әкеңді ұмытып қалдың ба, құлыным-ау? Ол саған теттеңнен садақ атуды үйретті емес пе, балам-ау? Мен сенің анаңмын. Сен менің баламсың. Сен Найманыңнан боласың. Естимісің? Наймансың сен. Сен мұнда келгенге не болғаны есіңде ме, Жоламан? Сен мұнда келгеніңде күндіз беді, түн беді білесің е? Есіңе түсірші, Жоламан. Кіммен тілдесіп, қазір кіммен сөйлескің келеді? Айтшы ағаңа, сөйлесші менімен, Жоламан. Ай мен, бірақ біз бір-бірімізді естімейміз. Айда біреу бар. Тағы не қалайсың? Сенің жаның не қалайды, балам-ау? Аслында, о жанды көргенде, көрдім болса. Кетші, балам. Не істеген бар сенің басыңа көрейінші, балам. Балам-ау. О, құлым. Сенің басыңа күн сапты. Темір қышқызбен жанған шаққандай едім. Шығыр салып бұрап, ақыл есіңнен айырғанда, басыңды құрсаулап қойып қысқанда, мына үрейлі көзіңнің шарасынан шыға қанды су аққанда, сонда сен мына сарыөзектің түтінсіз жалынында қақталып, ажал аузында ыңдының құрып жатқаныңда, сен сонда мына күллі әлемге тіршілік беруші күнді сен қарғаған жоқ па екенсің, балам? Қарғаған жоқ па екенсің? Сонда саған жарық күн, дүние, әлемдегі шам-шырақ жұлдыздардың ішіндегі ең қап-қара дүние көзсіз собыры болып көрінген жоқ па екен? Ай дала, сенің ащы даусыңнан шаңғырығып, күндіз-түні жанталасып өкіреп өксігіп, безберек аспанға қарап, көк тәңірден араша күткен сәтіңде, жан азабы мен тән азабына төзе алмай, тұла бойын бұлқына бұралып, жұлқына берген соң, аузыңнан құсып, артыңнан нәжіс келіп, сол сасықтан тұншығып, кездей тұтасқан шыбын-шіркей бет аузың айыменеп, естісіңнен айрылып бара жатып, солғы дәрмен қуат бер, бар даусыңмен бақырып, мына дүниені жаратып алып, оны өзі тастап кеткен қу құдайды қарғамадың бекен, Жоламан? Қарғамадың бекен? Адам айтқызып, азаптан айныған ақыл ойыңды бір жолата қараңғылық басып,
Sorakıdan zerді туғанданым. Мына анаңның дейдарын, өзің жазда ойнап жүретін тау бұлақтың сылдырын мәңгі ұмытып бара жатқаныңда. Өз атың, әкең аты, ағайын туыстардың түртісі, өзіңе қарап ұялып жымиятын қызы, аты жаужадыңнан шығып бара жатқаныңда. Сен сонда сені туғаным үшін, сені мына дүниеге әкелгенім үшін, мына бейбақ-анаңды қаһарлана қарғамадың деген құлыным, қарғамадың деген мені құлыным, қарғысың өзіңе тиді ме екен балам-ау? Балам, естіп жүрсің, балам кімдер келе жатыр? Суға келеді. Балам, сен тек ешкімге айтпа, мен тез келем, балам, кешірсін мені. Мәңгүр! Жаңағы келгенсің. Шешенмін деді. Қайдағы шешен ол сенің ақымақ? Шешен жоқ сенің. Ол сен жерді сыпырып тастамақшы. Сенсің бақ жерді сыпырып тастамақшы. Қазір келгенде мына батақтың аты білсің ба? Аты білсің. Жоламан, балам, мен қайтып кел, балам. Жоламан, не істегелі жатырсың? Мен сенің амалыңды ғой ұмыттың ба, Жоламан? Әкеңді есіңе түсірші. Титтей болсын есіңе бірдеңе түсірші, балам-ау. Жоқ, балам, ондай іс жасамас. Әкеңнің аты Дөненбай. Наймансың сен, есіңе түсірші мені, балам-ау. Атпашы, тек атпашы, балам-ау, атпашы, ата көрме. Жоқ, Жоламан, жоқ, сенің атың Жоламан. Есіңе түсірші, Жоламан. Аяусыз жасан азабын тартқан мәңгүрттің тағдыры қандай ауыр еді. Шыққан тегілі түгілі өзінің атын білмейтін мәңгүрт таптырмас құлға айналған. Я өлінің, не тірінің қатарында жоқ мәңгүрттен тек анасы ғана күдеп үзбеген еді. Найман ана, алыс сапарға шығып, баламды тапма деген кезде сенің атын Жоламан, әкең Дөненбайдың қанша санаса да мәңгүрттің аты мәңгүрт емес пе? Ақыры соңында өзінің туған баласының қолынан қаза тапқан ананың тағдыры жүректе елжіретеді.